берген ыстық баланатын төрт бөліп түн ұйқысын қарағансың. Қаншама азап шектің сәби үшін, мен саған қарыздармын жан анашым. Іздесек сендей жанды табармыз ба, қартайсаң сәби қылып бағамызда. Серік боп өмір бойы анамызда, күлімдеп жүрші әкешім арамызда. Әкешім жол сілтейтін ағылшынсың, анашым ұл қыз тапсын батыр сыншын. Өмірде сендерді мен сыйламасам, өмірге перзент деген атым болсын. Мама, мен сені өте жақсы көремін. Жалпы айтқанда мен өзімнің сезімдерді жасай алмаймын, бірақ үйде өзім сезімді жаман көрсетсем де, мен сізді уверять етемін, мен сізді жақсы көремін. Я люблю вас, потому что вы у меня есть, потому что вы показали мне то, что не могут показать многие другие. Также я люблю вас, потому что в вашей жизни было очень много разных интересных вещей. Еще раз скажу спасибо за то, что вы есть. Ол бірін естимін, жақына таққан бұл селкілдеген сыбырлар. Есім жиып өз бойында тұтыстап, тіршіліктің әменімен тыныштап, сөнбейсің деп, өлмейсің деп ашқандап. Өзіңде мұны тербеттің, жас шыбық енді күлтеді. Мінекей мен де ер жеттім, еңбегім бекерге кетпеді. Әрдайым болар жанымда өзіңнің айтқан сөздерің. Қартаймай мәңгі жасай бер, сүйікті менің анашым. Мамочка моя дорогая, я желаю вам всего самого наилучшего в жизни. Вы самый важный человек в моей жизни и всегда будете в моем сердце. Анашым, мен сізді өте қатты жақсы көремін. Өмірдегі барлық жақсылықты тілеймін. Ешқашан ауырмаңыз. Жүзіңізден күлкі ешқашан кетпейді. Анашым, сен маған ең жақыннан жақынсың. Сен маған ең сұлусың. Сен мен үшін ауа сияқтысың. Мен сізге, анашым, денсаулықты және де байлықты тілеймін. Амхамдулия. Анашым, сізге үлкен рахмет. Денсаулығыңыз зор болсын. Бәрде ана бір өзімнен басталды. Сен деп жаздым алғаш өлең дастанды. Қуандым ба, өзім бар деп қуандым. Жыладым ба, өзім жоқ деп жастанды. Нұрын шашқан күлімсің ғой жанына, бар шуағын баласына арналған. Бір өзіңсің қуат берген өмірге. Анашым, мен сізді қатты жақсы көремін. Анашым, мен сізді шын жүректен жақсы көремін. Өмірдегі барлық жақсылықты тілеймін. Аман болыңыз, жыл денсаулық. Асыл анам, түсінде көрем сені. Бұрынғыдай емессің, сені. Мен де сен саған деген сағыныштың осынау жұмыр жүргізушімін. Тегін сол сағыныштың құштарға, ежеп білесің құштың тағы. Шеше, сен бақытсың жыламағын, жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріне мен едім ғой сұраған, сондықтан да жыламағын. Бармын ғой, тірімін ғой қасыңдамын, өлмеймін мен де сендей асылдармын. Әлемдегі ең керемет атау ол ана деген сөз. Ана деген сөзді біз айтқанда ішкі дүниеміз бір мейірімділікке толы махаббатқа толы көтереді. Анам сені 9 ай құрсағында көтеріп, ұйқысын төрт бөліп саған өзінің мейірімділігін, махаббатын. Деген аялаған жан, ана деген саялаған әр, ана деген ардақты жан екен. Әкешім, асқар тауымына болсын, жігер берер көңілге шынар болсын. Өмірдің небір түрлі сынағына, балаң үшін әрқашанда шыдағансың. Күліп жүрсең әрдайым, әрдайым қуатын жүрем. Отыратын жан ғой ол, тәлім айды естіна соны өзің ұғым екен. Ана жайлы пайғамбарлар сыйына, ана жайлы ақындар өміріне, ана жайлы қаражеттің төзгені, ана жайлы айтылмаған бір сөз болса әлемде, ол да менің айтылмаған сөздерім. Ана жайлы сөзді есту үшін сен тыңда, тыныштықты, тауды, көлді, ай нұрын, күн сәулесін. Мен анам ардақты, алтыннан да салмақты. Жақсы көріп баласын, мәтелейді анашым. Анашым, асыл ана, есіл ана, ел жүрек есір киімін есіне алам. Мен үшін сен суатқан ақ сүтіңді ақтамасам бұл жүрмін несіне адам. Алыс жолда жүрсем де арып ашып, аға тойлап түсірмей жанын ашып. Оқытып кешен барған хаттарымды отырмысың көрбейіп жанын ашып. Аллар сүйетұғын, қуанышына қуанып, қайғыға күйетұғын, қиқысын төс бөліп кірпік қақпай шешен бір бастап сөз жүретұғын, кімсіздерді балалар тербететұғын,